Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы бизнестің жағдайын жақсартуға бағытталған заңнаманы жетілдіру бойынша ұсыныстарын әзірледі. Бұл ретте 8 кодекс зерделеніп, оларға 36 өзгерту енгізу көзделіп отыр. Сол арқылы бірқатар маңызды заң жобалары желтоқсанда қабылдануы мүмкін. Жалпы ұлттық палата өкілдері жыл сайын кәсіпкерлік ортаны алаңдатқан мәселелерді көтеріп, ұсыныс пікірлерін жолдайды. Алдағы уақытта сала жұмысына қатысты барлық нормативтік құқықтық актіге толықтыру енгізу де жоспарда бар. Біз ұсыныстарымызды 4 бөлікте қарастырдық. Олар бизнесті қайта реттеу, шығындарды қысқарту, монополистер мен квазимемлекеттік сектор субъектілері беретін шешімдерді реформалау және өзін-өзі реттеу институтын дамыту. Атамекен бақылау қадағалау функцияларының азайтылғанын қолдайды деп атап өтті. Қазақстан Республикасы Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы заңнама және өзін-өзі реттеуді дамыту департаментінің директоры Айжан Бижанова. Елімізде жалпы сомасы 66.4 миллиард теңгеге мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің 84 келісім шарты жасалды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2 есе артық көрсеткіш. Жалпы 2015 жылдан бері бұл бағытта 112 келісім шарт бекітілген. Әсіресе білім беру, денсаулық сақтау, дене шынықтыру және спорт секілді салаларда инвестициялық тартымдылық басым. Құйылған қаражат сомасы жағынан Ақтөбе облысы көш бастап келеді. Ондағы жобалардың жалпы құны 16.6 миллиард теңгеге пара-пара. Астанадағы бұл көрсеткіш 15.1 миллиард теңгені құрайды. Үздік үштікті 9.6 миллиард теңгелік көрсеткішпен оңтүстік Қазақстан облысы түйіндеді. Айта кетейік, қыркүйек айында еліміздің негізгі капиталындағы қаржы 5.6 триллион теңгеге теңесті. Оның 68% жеке секторға, ал 16% мемлекетке тиесілі. Сол секілді басқа да қаржы көздері арқылы ауқымды инвестиция тартылып отыр. Жаңаөзен қаласының кәсіпкерлеріне қосымша қолдау көрсетіледі. Маңғыстау облысында осы мақсатты көздейтін бизнес капитал жобасы таныстырылды. Сол арқылы өз ісін ашамын деушілер жаңа бағдарламаның тиімділігін көре алады. Қазірдің өзінде оған Өзен мұнай-газ акционерлік қоғамы тарапынан 350 миллион теңге аударылды. Өз кезегінде Даму қоры да 700 миллион теңге бөлді. Нәтижесінде облыс кәсіпкерлерін қолдауға жалпы сомасы 1 миллиард теңге қарастырылады. Сөйтіп бұл қаражат екінші деңгейлі банктерге орналастырылады. Жеңілдетілген шартпен ұсынылады. Сол арқылы жергілікті бюджет қаржысы шығындалмайды. Кәсіпкерлерге арналған бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында субсидиялау арқылы арзандату және кепілдемелерді ұсыну жолымен несиеге деген қолжетімділік қамтамасыз етіледі. Егер қаржы алушының мөлшерлемесі 11% болса, онда 10% субсидияланады. Кәсіпкер сонда 1% ғана төлейді деп мәлімдеді. Даму қорының Маңғыстау облысы бойынша аймақтық филиалының директоры Берік Нұрғалиев. 9 ай ішінде еліміз 35 миллиард доллардың тауарын экспорттады. Көрсеткіш 31%-ға немесе 8.3 миллиард долларға ұлғайған. Бұл ретте мұнай мен газ конденсатының экспорттық құны 36.6%-ға өсті. Сол секілді қара және түсті металдар бағасы 59% және 20.9%-ға артты. Ал елге импортталған тауарлар құны 23.1 миллиард долларға теңесті. Жалпы көрсеткіш негізгі өнімдердің барлығында біркелкі көтеріліп отыр. Әсіресе тұтынушылық тауарлар мен өндірістік мақсатта қолданылатын өнімдер құны едәуір қымбаттады. Айта кеткен жөн, тікелей шетелдік қаржы жинақтары арқылы капитал көлемі 3.3 миллиард долларды құрады. Портфельдік инвестициялар бойынша көрсеткіш 8.4 миллиард долларға жуықтады. Бұл жағдайға шетелдік құнды қағаздарда орналастырылған резиденттік активтердің төмендеуі мен банктік емес сектордың халықаралық капитал нарығына еурооблигацияларды шығаруы әсер еткен. Ауыл шаруашылығы министрлігі қолданыстағы кәсіпорындардың ауыртпалығын арттыру арқылы сүт өндірісін ұлғайтуды көздеп отыр. Жауапты ведомство өңдеуісінің 7 әлеуетті түрін бекітті. Бұл басым бағыттар бойынша отандық 435 компания мен барлық шаруа қожалықтары қарқынды іске кірісті. Сондай-ақ облыс және аудан деңгейіндегі өндіріс орындарының картасы әзірленді. Бұл құжатқа сәйкес 79 зауыт салып, 80 кәсіпорында жаңғырту жоспарда бар. Атап айтқанда, оңтүстік Қазақстан, Алматы, Павлодар, батыс Қазақстан және Ақтөбе облыстарында жаңа өндіріс ошақтары бой көтереді. Себебі бұл өңірлердің шикізаттық әлеуеті жоғары. Жалпы отандық ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдеу бойынша егжей-тегжейлі зерттеу жүргізілген. Сол арқылы елімізде алғаш рет өндірістік әлеуеті бағамдалған кәсіпорындар картасы әзірленді.